Kartı bar üydün kazınası bar. Halkaralık otbası merekesi aptanın demalıs gününe tura gelse de elusiz kalmadı. Esatay audandık jastar resurstuk ortalığının mamandarı men aul erikleri önegeli janyalarga barıp köterinkü köngül küy sıyladı. Bastı maksat ulagatı şaңырақ елер arkılı ұлт құндылығын насихаттау. Игі шараны қолға алған жастар әуелі Исатай ауданының орталығына жақын берекелі ауыл тұшығыдықтағы Бекбай Аманов отбасына барды. Қарапай мембегімен танылған ауыл ақсақалы шаңыраққа атпасын тіреген жастарға алғысын білдіріп, бастамаларын қолдады. Өмірден түйгенін айтты. Ризамыз жастарға шүкір жаса батыр қызметті. Істе батыр өмірдің әлі тұр соқпағаны кездескенде сол мойымай Hayrat ben zikrimi ötküzüp atır. Yıldın sani men ajarı. Mına kızlarımız, azamatlarımız yıldın korukanı men tulğası koyandı. Sol oranından şıkınızlar, şıkıp atır endi. Allah soğa jetkisin, elimiz tınış bolsun. Mına önerleriniz, bizge degen kürmetleriniz. Ge köp köp rahmet. Osunday yıldın, halktın batikasını alıp, Halkka ülke alıp, jastar jüre beriñizder. İşleriñiz, kızmetteriñiz her daim ürgü örlei bersin. Бекбай аға шуақты шаңырағы туралы кеңінен әңгімелеп берді. Ән жырдан шашу шашты. Қазыналы қарттың батасын алған жастар да мәз. Олар осындай игі шараны алдағы уақытта да ұйымдастырмақ. Biz жастар болып сұхбаттасуға келген болатынбыз. Сұхбат барысы өте керемет өтті. Өнегелі өсиетті сөздерін тыңдап, өзімізге жастарға үлгі болатындай отбасы екенін көріп, жастарымызға үлгілі отбасы болу, жас отбасыларға кеңестерін алу мақсатында, жеткізу мақсатында жүзеге асырылған болатын. Сондай-ақ жастар ресурстық орталығында өнегелі отбасы тәрбиенің алтын тұғыры тақырыбында кездесу өтті. Басты кейіпкер ақстаулық Райса Сағынғалиева және оның немересі Аружан. Ардақтана бүгінгі жастар тәрбиесіндегі ата-ананың міндеті жайлы өнегелі әңгіме айтты. Бар уақытын әлеуметтік желіге арнайтын жастар үшін бұл таптырмайтын пайдалы жиын болғаны рас. Гүлфани Ерсайын, Ержан Шеруенов, Атырау арнасы, Исатай ауданынан.